Сәлем достар, НТК арнасына ревью бағдарламасы қайтадан өздеріңізбен бірге. Бүгінге көретіндеріңіз, Риодан тосын сый, Ресей құрамасы Рио Паралимпиадалық ойындарынан шеттетілді. Алаяқтар iPhone иелеріне шабуылға шықты. Өмір бір орнында тұрмайды. Асылбек Енсепов екінші рет шаңырақ көтерді. Жігітінен оңбай таяқ жеген Линдси Лохан көпбалалы ана атануға даярланып жүрген екен. Снайперлік винтовка мен зеңбіректен атқан оғын нысанаға дәл тигізетін мергендер даламызда қызу додаға түсіп жатыр. Әлемді аң таң қылған Арланда Блум, жалаңаштанған актер тосыннан папарацци құрығына ілікті. 4 жылдықтың басты спорт бәсекесі басталған Бразилиядан алғашқа медальдар сыңғырын дзюдошыларымыз естірткен еді. Қазір Рио Олимпиадасының 2 күндігінің нәтижесі бойынша Қазақстан 18-ші орында тұр. Қай спортшыларымыз жарыс жолынан сүрінді? Кімдер медаль алуға үмітті? Серік Ноянбайұлы баяндайды. Қазақстан спортшыларынан Рио шымылдығын ауыр атлеттеріміз бен дзюдошыларымыз ашып берді. 48 келі салмақта өнер көрсеткен Маргарита Елисеева 5-ші орынды қанағат тұтқан еді. Оның ізін ала букмекерлер аутсайдер санаған Арли Чонтей қола медальға бір қадам жетпей жығылды. Ол қос сайыс қорытындысы бойынша 278 келіні еңсеріп 4-ші орынға тұрақтады. Олимпиаданың бірінші күні дзюдошылар тарту еткен қос медальға қазақстандықтар келіндері егіз тапқандай ерекше қуанғаны анық. Бірінші болып қолана қоржынымызға кубалық Даярис Местре Альваресті 48 келіде күресіп жеңген қызымыз Отгон Сесе Галбадрах салды. Құны алтынға бергісіз күміс алқаны 23 жастағы Елдос Сметов сыйлаған еді. Ол 60 келідегі финалдық белдесуде қосымша уақытта ресейлік Беслан Мудрановқа есе жіберіп, өкініштің көз жасына да ерік берді. Бірақ татамиде шын терлеген Тараздың тас түлегіне ел разы. Елдостың ерлігін қайталауға кілемге шыққан Жансай Смағұлов бірінші белдесуде бельгиялықты тізе бүктіріп, екінші айналымда оңтүстік кореялық тісқаққан спортшы Анба Улға жол берді. Ел сенімін ақтауға серттенген боксшымыз Берік Абдрахмановта рингтегі алғашқы жекпе-жегінде 19 жасар ақш спортшысы Карлос Баль Дераске ұтылып қалды. Жұптық разрядта сайысқан теннисшілеріміз Галина Воскобоева мен Ярослава Шведова бірінші кездесулерінің алғашқы сетін бельгиялық жұпқа 1-6 есебімен ұтылып, екінші сетқа шығуға медициналық себептерге байланысты бас тартқан. Бүгін Рионың төрінде бокс, ауыр атлетика мен дзюдодан сайысуға шығатын спортшыларымыздан жұрт үлкен үмітті. Білгіш букмекерлерде былғары қолғап шеберлеріміз Біржан Жақыпов, Жәнібек Әлімханұлы мен Василий Левитке рингте жеңіс коэффициентін беріп отыр. Дзюдошы Дидар Хамза мен зілтемірші Фархат Харкиге де Қазақстан сенімен қарайды. Сонымен қатар садақ, пневматикалық винтовкадан ату және ескек есуден елесесін жібермейміз деп отырған спортшыларымыз тағы бар. Серік Ноянбайұлы, ревью жаңалықтары. Біраз қазақстандық спортшының бағын байлаған допинг даудың індеті енді Ресейдің ұлттық паралимпиада құрамасына да жетті. Жалпы Рио Олимпиадасы басталмастан тосын әрі даулы тақырыптар ордасына айналып үлгерді. Ондағы ұрлық, мертіккен спортшы және жарылыс туралы ақпараттар күллі әлемнің дегбірін қашырып отыр. Естеріңізге сала кетсек, 18-ші шілде күні ВАДА-ның тәуелсіз комиссиясы өзінің жеке тергеу тексеру жұмыстарын қорытындылай келе, Ресейде мемлекет басқаруында допинг қолдану жүйесі қызмет жасағанын анықтағанын айтқан еді. Ричард Макларен бас болып жасаған бұл баяндамада 2012-2015 жылдар арасында оң нәтиже көрсеткен 35 допинг сынамасының жоқ болып кеткені де тілге тиек етіледі. Мен Ресей билігі өз спортшыларын барынша құрдымға жіберді деп есептеймін. Менің бұл елдегі антидопинг жүйесіндегі парақорлық қатты алаңдатады. Олардың атаққа деген құмарлығы жолында спортшылардың денсаулығы түкке тұрмайтын болған. Сондықтан мұндайларға параолимпиадалық комитетте орын жоқ. Енді халықаралық параолимпиадалық комитеті Ресей құрамасын түбегейлі Рио ойындарына қатыстырмау туралы қатал үкім айтты. Мәскеу болса спорттық арбитраждық сотқа шағым түсіруге кірісіп те кетті. Ресейліктер өздерін нокдаунға түсірген бұл шешімді әділетсіз әрі қара пиар деп бағамдайтынын жеткізді. Рио Олимпиадасы спорттық додадан бөлек жүрекке жайсыз ақпараттар мен әлем назарын өзіне бұруда. Мысалы, жақында ғана вело жарыс жолында жарылыс болған еді. Абырой болғанда зардап шеккен ешкім жоқ. Жарылғыш затқа ұқсас затты көрген куәгер дереу арнайы мамандарды шақырған. Риода жарылғыш заттарды залалсыздандыру үшін саперлер тобына бірнеше рет шақырту да түскен көрінеді.
Ғаламторда Рио көшесінде тал түсте адамды еркін тонап жүрген жас бұзақылар түскен видео әлем жұртын елеңдетуде. Олимпиада өтіп жатқан бұл шаһар ең қауіпті қалалар санатында екені белгілі. Бразилия астанасындағы ұрылар турист пен өз жерлестерін бөліп жармай қарақшылық шабуыл жасауға машықтанып алған. Алатындары бағалы заттар мен ақша. Олардың көшеде тым еркінсіп жүруі Риодағы қылмыстық ахуалдан хабар берсе керек. Жақында Португалияның білім министрі Тиаго Брандау Родригес тонаушылардан зардап шеккен болатын. Екі ұры министрдің ақшасын алып қойған, бірақ ізі суымай артынша қолға түсті. Тіпті 26 жасар бір ұры полиция қызметкерлеріне өз бостандығы үшін ақша да бермек болыпты. Ол енді 10 жылға сотталуы мүмкін. Серік Ноянбайұлы, Ревью жаңалықтары. Жеңіл жолмен ақша табуды көздегендерден айла артылған ба? Енді екінің бірін қалтасынан табылар айфон арқылы жұртты алдап соғуға көшкен. Таңдап алған құрбанына ВКонтакте желісінде досының атын жамылып, хат жолдап, жоғалған смартфонның табуға көмектесуді сұрайды. Бар болғаны өз iCloud-нан шығып, құпия сөзді ауыстыру қажеттігін айтады. Гаджетті қайта қалыпқа келтіру үшін алаяқтарға 25 мыңнан 60 мың теңгеге дейін қаржы төлеуіңіз қажет. Бірақ айлакерлердің ізіне түсу әзірге мүмкін болмай отыр. Себебі олар талап еткен қаржысын тек Киви әмиян арқылы ғана алады. Сондықтан сақ болу тек өзіңізге байланысты. Қазақстанда өтіп жатқан 2016 жылғы халықаралық әскери ойындары даламыздың төсінде шоуға ұласуда. Артиллериялық оқ атудан және мергендер арасында сайыстардан голливудтық фильмдерге бергісіз кадрларды көресіз. Отар маңайында бас қосқан әлемнің 12 елінен келген қатысушылардың қарулы додасы туралы келесі бейнематериалда. Арми 2016 деп аталатын халықаралық әскерилер ойыны бірнеше елдің қарулы күштерінің басын қосқан айтулы аламан. Қазақстан мен Ресейдің қорғаныс министрлері Тасмағамбетов пен Шайгу бұл айбатты әскери жиынның шымылдығын түрді. Ашылу салтанатын түрлі қойылым, әскери техникалар шоуы, оркестрдің салтанатты маршы көркемдеді. Біз үшін Арми 2016 бұл жоғары әскери шеберліктің жолы ғана емес. Нағыз достық пен шынайы жауынгерлік бауырластықтың айнымас үлгісі. Сондықтан да әлемнің 12 елінен келген ең мықты 300 сардар мен сарбаздың басын қосқан. Зеңбірекшілер 2000 метр жерге дейінгі нысаналарды дәл көздеуі тиіс. Екінші кезекте мергендер бірнеше кедергілерді бағындырып, 25 метрдегі нысананы тапаншамен көзін жойып, 300 метрдегі үш нысананы үш оқпен құлатуы керек. Барлығының кәсібилігі күндізгі және түнгі жағдайдағы атыспен бағамдалады. Қараңғы түнекте сарбаздар нысананы оптикалық құралдар көмегімен аңғарса, олардың атыс реті түнгі түсірілім арқылы көрсетілген. Енді қазақ жігіттері басқа нелерден қарағанда төмен деп айта алмаймын. Себебі мынау Қазақстан енді мынау жарыстарға енді қатысып келе жатыр ғой. Өткен жылы 2016-да осы халықаралық армия орындарының ойындарында небәрі үшеуіне қатысты, қателеспесем. Ал бұл жолы 23 жарыстың 21-іне қатысып отыр. Биылғы әскери ойындар 20 мемлекеттен 3000-нан аса әскери қызметшінің, яғни Азия, Еуропа, Африка мен Латын Американың 120-ға жуық армия командаларының басын біріктірді. Далалық, әуе және теңіз машығы бойынша 23 байқау бір уақытта Ресей мен Қазақстанның 20 әскери полигонында өткен. Иран секілді елдер мұндай ірі әскери шараға тұңғыш қатысып отыр. Биыл Иран қарулы күштері халықаралық әскерилер ойынына бірінші рет қатысуда. Мұндай сайыстар тұрақты армияның қабілетін шыңдап, кәсібилігін арттырады. Әрі елдер арасындағы әскери ынтымақтастықты орнатуға зор мүмкіндік береді. Арми 2016-ға шақырту алған АКШ, Ұлыбритания, Франция, Аргентина бастаған НАТО блогындағы 17 ел бұдан бас тартқан екен. Ал Германия мен Австрия болса шолушы болуға қызығушылық танытқан. Әлемде жат агрессия белең алғанда әскери ынтымақ мұндағы әр елге ауадай қажет ақ. Серік Ноянбайұлы, Ревью жаңалықтары. Әскери сайыста топ жарған ұландарды жүргектегі шақалақтар шаңғаптырары сөзсіз. Себебі жарыс жолын еңбектеп өту серілерге әжептеуір қиындық туғызса, сәбилерге оп оңай атқарылар шаруа. Рие төріне аттанып, көк байрақтың биіктерден желбіреуіне жанталасқан аға буынды қолдан келгенше демеуге жиылған 150-ге жуық нәресте өздерінің де спорттан құралақан еместігін дәлелдемек. Мәре сызығына дейін еңбектеп жету сәбилер алдындағы басты міндет. Тек межені бағындыруға барлығы бірдей құлықты демеспіз. Орта жолдан отыра қалып, жалқаулыққа жар бергендер де жантая жата салып сайыстың ережесін елең алаң қылмағандар да осында.
бірақ жаңа бір қызық жағдай болды, ұйықтап қалды. Қайтадан оятып алдық, су бетіне су жағып. Ізбасарының өзге бөбектерден ерек хан белсенді болғанын, әр атана жан тәнімен қалаған анық сезіледі. Бірі түрлі ойыншығымен алдандырса, келесісі жарыс жолын күштеп бағындыруға талпынып бақты. Қол сағат, теледидар пульті, түрлі гаджет, тіпті бір бөлке нан мен бөбегін елтуді мақсат еткендердің көздеген орындалды. Дегенмен арнайы дайындықтан өтіп, сақадай сай келгендер де жоқ емес. Үйімізде ары бер баламыз шақырамыз, кел-келге қанша үйде тез болады. Бала негізінде көп көрген нәрсесіне алданбайды. Жаңа бір заттар, дүнияны көрсетсе соған қызығады. Әйткенмен жеңіске апарар жол күнделікті еңбекпен берік мақсаттан құралатыны сөзсіз. Бізде күнде шомылдырдық, күнде массаж. Біздікі уже жүргісі келіп жүр. 9 ай бізде, тура 9 ай. Біз ба? Біз енді күнде ақ береміз баламызға. Күнде сүт береміз, ірімшік береміз қазақтың баласы болғаннан кейін арасында атасы қымыз әкеп беріп қояды. Еңбектеген балаға дейін жанкүйер болып жатқанда біздің спортшыларымыздың Риода әлсіздік танытуы азаматтықтарына сын. Сондықтан мол медальдан дәмеліміз. Адима Сейфулла, Никита Хасанов, Ревю жаңалықтары. Бұл ревю бағдарламасы біз әрі қарай жалғастырамыз. Асылбек Енсепов тыңдармандарына айтар жағымды жаңалық бар. Бұл ақпарат өнер иесінің шығармашылығына қатысты емес, жеке өмір жайында. Виртуоз домбырашы қолына құсын қондырып, отағасы атанды. 36 жастағы Асылбектің таңдауы бұл жолы Айжан есімді ауруға түскен. Музыканттың қуанышына отандық шоу-бизнес өкілдерімен қатар Мәскеуден А-студиялық Байғали Серкебаевта ат терлетіп келген. Естеріңізге сала кетсек, Еңсепов екінші мәрте шаңырақ көтеріп жатыр. Сонымен қатар өткен демалыс күндері бойдақтық өмірмен қош айтысқандардың қатарында танымал әзілкеш Еркебұлан Мырзабек пен Яшлык тобының әншісі Дилшат Ахмадиев те бар. Неке қидырып, ұлан асыр той жасауға Линдси Лохан да әзірленіп жүргенді. Тек мақсатына жете алмады. Елдің көзінше бірнеше мәрте соққыға жыққан сүйіктісімен қош айтысқанымен сылқым әлі де орталары оңаларынан дәмелі. Әуелі Грециядағы жағажайда сүйіктісінің соққысының астында қалып, сәлгейінде Егордың бұл тентектігіне кешіріммен қарағанына Линдси бармағын тістеп отыр. Себебі артын ала Лондондағы Лоханның көршілері Тарабасовтың агрессиясына тағы бір куә болған. Сылқымның сөйлеуінше мұндай жаға жыртысатын сәттері 9 айға ұласқан қарым-қатынаста жиі орын алған. Араларындағы махаббатты сақтап қалмақ болған актриса бұған дейін тіпті жақындарына да жағашпай келгенді. Сегашуы барған сайын үдей түскен жігіт Дэн Линдси жүрексініп қалған. Енді оған тұрмысқа шығып, төрт сәбиді өмірге әкелемін деген арманынан сылқым бас тартып отыр. Әзірге жаныма жуытпаймын дейді. Бірақ қолындағы Егор сыйлаған жүзікті шешпеген. Оның себебін әлі күнге оны сүйетінімен түсіндірді. Бір жарым жылға жалғасқан отбасылық өмірде көрмеген қорлығым жоқ деп жаханды дүрліктірген Эмбер Хёрдтың дүниесі түгендігін сынды. Линдси сияқты жүрегі ауыртып басын тауға да тасқа да ұрып жүрген сылқым жоқ. Керісінше миллиардер Элон Масктың етегінен ұстап Джонни Депптің де жиған тергенінің едәуір бөлігін еншілеп алмақ. Әріптестері жағажайларға аттанып демалыстың қамымен жүргенде Хёрд ханым сотта балдырған тоздырудан да кетер емес. Әділет үйінен тым көңілді шыққанына қарағанда діттеген орындалып жатқан сында. Ал миллиондардың сүйіктісі Джонни бұл істің тезірек аяқталғанын тілеп отыр. Отбасында һәм қоғамда зорлық көрген қос актрисаның тағдырластарын енді Анджелина Джоли қорғамақ. Нақтырақ айтсақ, Энджи Лондон экономика мектебінде дәл осы тақырып төңірегінде дәріс оқитын болады. Ғылымға түбегейлі бас қойып, мансабын аяқтап жатса да таңғалмағайсыз. Жаһанда Леонардо Ди Каприоның біз танымайтын әлі қанша егізі бар. Көпшілік кино жұлдыздың альтер-эголары жетерлік екеніне сенімді. Модель, құтқарушы енді олимпиада жүлдегері. Садақ ату сайысында топ жарған Брэдди Эллисонды жұртшылық актердің егізі деп отыр. Расында да ұқсастық бар сында. Адима Сейфулла, Ревю жаңалықтары. Ал Кентал мен Санданың біріккен жұмысына ғаламтор тұтынушылары оң бағасын беріп отыр. Қос өнерпаздың «Прости мне очень жаль» атты клипін бір аптаның ішінде миллионнан астам адам тамашылап үлгерген. Осы мерзім аралығында аталмыш бейнебаянға инста қолданушылары әзілге толы түрлі вайндар жасап, Санда мен Кенталға көтеріңкі көңілкі сыйлаған жайы бар. Я больше тебе не твоя. Прости меня. Ты все разрушил сам. Теперь уйди ко мне, больше не приходи.
Бұл дуэт көпшілікті тың туындысымен таң қалдырып жатса, Орландо Блум лыпасы түскен суретмен жаханды дүр сілкіндірген. Жазғы демалысын жағажайда өткізген актердің тыржалаңаш фотолары табынушылардың санасын сансаққа жүгіртті. Блумның бұл қылығына қарап есінен адасқан ба дерсіз? Бел британдық актер жазғы демалысын еш алаңсыз өткізуді қаласа керек. Еркіндік таңсаған ол тіпті жағажайда тыр жалаңаш жүруге дейін барған. Орландо жалғыз емес, жанында Кэти Перри де бар. Абырой болғанда әнші сүйіктісінің қадамын қайталамаған. Олардың бұл серуенін суретке түсірген жергілікті журналистер жұлдызды жұпты лыпасыз күйінде журналдың мұқабасына шығарып үлгерген. Ал Джастин Бибердің қисынсыз қылығына қарап осы аптада шешінуден шетелдік жұлдыздар сайысқа түскен бе дерсің? Алғашқыда әншілік қырын интернет арқылы танытқан сары балақайдың бүгінде болмысы мүлдем өзгерген. Джастин жақында ғашығымен түскен фотоларын ғаламторға жүктеп, жалаңаш суреттердің эстафетасын жалғағандай. Ал қазақстандық танымалдар тыр жалаңаштануға тартынса да, олар үшін жағажай денесін батын көрсетудің таптырмас мүмкіндігі болып отыр. Мәселен, ақ кемемен қыдырып, көл жағасында жиі серуендейтін Қайрат Нұртас әлеуметтік желіге жалаңаш суретін жүктеуге құмарақ. Ал Луина үшін бәріне де отандық туризмнің дамығаны маңыздырақ. Тіпті әншінің дәл осылай суретке түсуіне қарт Каспийдің құдіреті себеп болса керек. Туған жерін насихаттауды қолға алған өнер иесінің бұлғылығын түсіне алмай, жатқандардың да санында шек жоқ. Жазғы демалысын теңіз жағасында өткізсе де дене бітімін жабықстауға тырысқан жұлдыздарымыз да жетерлік. Мәселен, Бүркіт пен Айша су астында жасырынса, Мәдина Садуақасова мен Динара Қырықбаева оқырмандарына жағажайда жүргенін жалаңаштан баяқ жеткізген. Серік Қазаязбаев, Ревью жаңалықтары. Атағынан аты үркетін жұлдыздардың өзі демалысы жалаңаш өткізіп жатқанымен бұл трендке айналмады. Керісінше, Бамон қарапайым пикникке бару үшін де сәннен қалыс қалмай, брендті киімдермен ерекшеленуді қалайды. Уикендер сөзімізге дәлел. Арнай ғылыми зерттеу институты жүргізген сауалнама еліміздегі ең сәнқой жастардың ару қаланы мекендейтінін көрсеткен. Расында Уикендер музыкалық фестивалінде бас қосқан бүгінгінің сылқымдары мен серлерінің бір-бірін басып озуға талпынғаны анық байқалады. Қарапайым белдемше мен кеудешенің өзін аксессуарлармен толықтырып, өзгешелікке талпынған. Шопингке сағаттар жұмсап, шаршап шалдықпас үшін образды қалыптастыруда көпшілігі онлайн сауда жасағандарын айтады. Микс энд мэтч бүгінде сәнде. Яғни бұл бұрын соңды үйлестіруге келмейтін стильдерді біріктіру. Көлікпен кроссовки немесе тек ұйықтағанда үстіңізге келетін іш көйлектерді пәтелерге кию бүгін трендте. Сондықтан біз ұсынған луктар белгілі бір топқа арналмаған. Талғампаздар қалауын таба алады. Қонақтар келіп, суретке түсіп, мейкап жасатып, ерекше принттары бар эксклюзивті кеудешені сыйға ала алады. Өйткені біз жастардың ой өрісін дамытып, көңілін көтеруге арналған шараларды әрдайым қолдаймыз. Бұған қоса, Ламода интернет дүкені жеңілдіктер маусымының шымылдығын түрмек, тосын сый тамыздың соңына жоспарланып отыр. Әдемі Сейфулар Спаяқа Шервио жаңалықтары. Қымбатты достар, ревьюдің келесі шығарылымы 19:30-да. Экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушілерге киім ұсынған Ламода интернет дүкені. Ревью жаңалықтарының демеушісі Алмалы сауда орталығы.